Қытайдың Хухота қаласында өрт сөндірушілер кір жуатын машинаға қысылып қалған 2 жасар қыз баланы құтқарды. Оқиға былай болған. Бүлдіршін анасының қасында ойнап жүрген. Бір кезде үй шаруасымен айналысып жүрген әйел басқа бөлмеге шығып кетеді. Ал қайтып келгенде баланың машина барабанынан шыға алмай жатқанын көрген. Әуелі ол қызын өз алып шықпақшы болады, бірақ қалай тырысса да қолынан келмеді. Оған мамандарды шақыруға тура келген. Ал оқиға орнына жеткен құтқарушылар кір жуатын машинаны арамен кесіп, балғында аман есен алып шыққан.